Амыров. Это 37-й год, натуральный уже. НКВД, Сталин, вот где. Бұл кісі мына кісіні, естісеңіз, бергеніңіз, тыңдаңыз енді. Мұхтар Уджакиш, обостандық. Фейсбукке кіріңдер. Өздеріңді ашыңдар. Патша, патша деп. Астана қаласы. Хазрет Султан мешітінің алдында осындай саяси тұтқындарға бостандық талап етіп бүгін халық шығып тұр. Неке Қайырлы Омар, Серік Жахин жаңағы басқа да Мұхтар Джакешев, солардың бәрі мынау Оксана Шевчук, Алмат Жұмаголов, Кенжебек Әбішев, Гүлмира Халықова. Елбасыңды кіргізе беріңдер бізге. Рұқсат деп қол қоюға кетіп бара жатыр Тоқаев 11 сентябрьде. Қазақтар, ояныңдар. Ертең сол 55 завод кіргенде 55 мың мыңнан бәрі көшеге шындық айтып жатқан қазақтың батырлары. Олардың артынан қанша партия отыр қазақтың батырлары. Шындық үшін, шындық үшін отыр. За правду сидят они. Ауызбіршіліктің жоқтығынан отыр, ауызбіршіліктің жоқтығынан. Қазақта ауызбіршілік болса, заң салтанат құрған елде полиция заключенный деген болуы мүмкін емес. Осының бәрі заңсыздықтан, ауызбіршіліктің жоқтығынан. Қазақтар 30 жыл жаттық қой. Евразия барысы боламыз деп. Кім болдық қазірді? Жүнжіген мышық болдық. Жалғыз басты аналар, жесірлер жүр көшеде жылап. Алақан жайып. Қаншама байлығы бар елде сондай болу мүмкін бе? Сиырды өзі алып бағып көрсін. Сол аналар сияқты бірге бірбін жарты секунд екі сиыр сатып алып қой көрсін. Не кредитте халық итакта кредиттен көз ашпай жатыр. Екі сиырды қазір Назарбаев деген совхозды, ауылды, районды, облыстың бәрін құртып өзі шетелге атағын шығарам деп бір ешкімге керек жоқ. Алматы астанамыз жететеді. Астана деп салды. Бәрі үкіметтің ақшасы, қарапайым қазақтың ақшасы, ауыл село облыс районының бәрін құртып бүткіл облыс ауыл село райондағы завод фабрика бүткіл промышленный нелердің бәрін құртып бәрін нөл қылып сөйтіп астанадан салып алып енді көп баланы алар. Ертең көп баланы алар біздің болашағымыз. Қазақстанның жері көп. Болашақ ұрпақ алдында келешек тарихтың алдында сын ояныңдар қазақтар. Олар өзімізге тиесіліне ғана сұрап жатырмыз деп Назарбаевтың шетелдегі тілдерден ғана ақшасын сұрап жатқан жоқ олар. Өздеріне тиесіліне ғана сұрап жатырмыз. Бес бала кешейіп кеткеннен кейін олардың несіне қазақтардың көз ашып көп баланалардың осындай өзіне керектілерін ғана сұрап жатырмыз. Құрметті жамағат, мен сізге айтамын, құрметті жамағат, бүгін қасиетті жұма. Қасиетті жұма мешітті саяси бір неге айналдырмай тұрмыз. Жоқ, енді сіз саясиға айналдырмасаң, тұра тұрыңыз. Мен тыңдаңызшы, тұра тұрыңыздар. Саясиға не істемесеңіздер, сіздер неге патшаға қарсы шығуға болмайды, елбасымыз аман болсын дейсіздер. Дін мен саясат никогда жүрмеген бір қатар. Сіз дінді жақсы білесіз бе? Мен жақсы білмеймін, мен сенбеймін имамдарға өйткені. Неге? Мен сенбеймін имамдарға өйткені. Мен қалай мешітке келдім, мен өте мен бөлек нәрсе бауырлар. Онда екі саясат пен дінді араластырмаңыздар. Патшаға қарсы шығуға болмайды. Патша Алланың көлеңкесі деген. Біріншіден діні білмейсіз дейді. Қазір жаңа айтып отқан сіздің негізі. Президент ол патша емес бізге. Президент ол халықтың құлы. Бауырлар, мына жерде тұрмайық бауырлар. Сіздер қазір заң бұзып тұрсыздар. Мына біздің халықты адастырып тұрғандар патша деп сотталып жатыр. Бұл жерде бостан қазақ Қазақстан жері қай жерде тұрамыз соны білеміз.
есть Марат. Сіздер халықты сонымен басу айтып отырсыздар, халық. 30 жыл бойы басылып тыңдаған әңгімелеріңіз. Халық ешқандай заңды бұзып тұрған жоқ. Біз өзіміздің қазақтың, біз қазақтың мешітінің алдына келіп тұрмыз. Сіздерге де айтамыз, намазында Сіздер халықпен не істеп отырсыздар? Мына міне, қайырлы омар деген. 4000 теңге деп, пәле жапқан, бұл тыныштамыздар. Мен сендердің жастарымын үлкен тыңдаңдар. Бұл қандай қылмыс керемес. Қазақтың жерін Қытайға сатпасын, Қытайға арендаға бермесін деген үшін, міне 11 жыл, 11 ай отыр түрмеде жайдан жай. Қандай ауырса да, жүрдін ол жібермей отыр. Сондықтан, билікте бәрі бірдей емес. Сіздер адалсыз болу керек. Мешітте істегеннен кейін. Қандай бастық болсын, қандай президент болсын, егер де ол халыққа қарсы шықса, ол онда болмау керек. Оларды қолдамау керек. Халықты қолдау. Мына жер біздің жеріміз, қазақтың жері, халық. Мешітті біздікі. Сіздерге үшін сап берген жоқ, халық үшін. Сіздер халық бүлік шығарады деп, сіздер бүлік шығармайды. Халыққа қызмет істеу керек. Қазақ батырлары шындықты айтып жүр. Экстремист деп. Алла көріп тұр. Самдели бұлар батырлар. Сіздер намаз оқып, Құран оқып, Алладан тілеу керек, заңсыз отырған кісілерді босатсын деп. Сіздер де талап ету керек. Сіздер бірге болу керек. Сіздер бірге болу керек халық. Талап ету. Бүгін жұма күні біз әдекер отырмыз. Халықта сіздер намаздарыңызда Құран оқығанда Алладан тілейміз. Патшаға денсаулық тілей бермей. Алладан тілейміз.